Selamünaleyküm. Bugünkü ders tahribi molekulalık fizika. Bu ders tahribi 6V0704 maşine jasal mamandığına arnalgan. Dayınılan fizika magistri, fizika kafesinin ağa oğutuşu, Şaltaqov Sağındır Nağışıbayevich. Ders şosparı, molekulalık fizika, zattı mülşeli, masanın atomluk birliği, atomluk masada Avogadro sanı, Zandın, gazdın amibat yaptısı, bölşeklerin çoğullanığı, biyettik kısım, ıdısının kavrağasını tüyödün gaz kısımı, Pascal zanı, girilgiyalı damkrat, idealdı gaz, statistikalı taraftan üstleri, gaz molekularının jıldamdığı, gazdağı dıbış jıldamdığı, jıldamdığının absolutik mene boyunca molekularının taralı zanı. Barometrik formula, Boltzmann'ın taralığı, Maxwell-Boltzmann zanı, 1 sekundta kattıratın otaşı sanı, 1 sekundta kattıstarın otaşı sanı, gaz molekulunun erkin kozğalısının otaşı ızındığı, diffuzya, fiktin diffuzya zanı, ışkı ükeviz, tutkırlık ışın Newton zanı. İdeal gazların zanları, izaholı proses, tıraktı kölümde ödetin proses, Шар заңы қолданады. Шар заңы газ массасының оның молярлық массасының және тұрақты көлемі өзімеген мәндерінде газ қысымының оның абсолюттік температурасына қатынасы тұрақты болып қалады. Сондықтан формуласы шар заңының формуласы P бөлінген T тең константа. Именно графикте көрсетілген көлем өзгермесе сол жақта көлем тұрақты болып қала береді графика. Ал көлем өзгермегенде графикте PT болса, онда өзгереді. Температура өзгерген сайын, көбейген сайын, қысым да көбейе береді. Егер температура Цельсий градустарына көрсетілсе, онда изохроны процесс теңдеуі мына түрде жазылады. P тең, P нулевой, жақшасына бір қосу альфа Т. Мұндағы P нулевой 0 градус Цельсий кезіндегі қысым. Температуралық коэффициенті лямбда. Тең бір бөлінген 273 градус минус бір төрде. Енді графикте көрсетілген минус 73 болғаннан кейін сол жақта минус жақта көрсетіледі. Изобарлық процесс тұрақты қысымда өтетін процесс. Бұған Гей-Люстаг заңы қолданады. Гей-Люстаг заңы бойынша газ массасының, оның малярлық массасының және тұрақты қысымымен өзімеген мәндерінде газ көлемінің оның абсолют температурасына қатынасы тұрақты болып қалады. Формуласы V бөлінген T тең константы, өзгермейді дегені. PV диаграммын алсақ, P тұрақты, қысым тұрақты болған кейін P өзгермейді. Ал VT графикінде алса, температура өзгерген сайын, көбейген сайын, көлем де өзгере береді, көбейе береді. Қысым тұрақты. Ең соңдағы график көрсеткен минус 273 градус Цельсийдағы. Изотермиялық процесс. Бұл процесс тұрақты температурада өтетін процесс. Бұл изотермиялық процесс Бойль-Мариотт заңын қолданады. Бойль-Мариотт заңы бойынша газ массасының, оның малярлық массасының және тұрақты температурада өзгермейтін мәндерінде газ көлемінің оның қысымына көбейтіндісі тұрақты болып қалады. P көбейтілген V тең константа. Сол жақтағы график көрсетілген P, V, T өзгермейді дегені қала береді. Мен сондықтан мына қисық болып шығады. Көлем көбейген сайын қысым азая береді. Оң жақтағы графикте P, V көрсеткен, мына көрсетілген изобары процесі P өзгермейді дегені. Изохоры процесі, көлем өзгермейді дегені. Изотерм процесі, тер өзгермейді дегені. И қазір бізді қарайтымыз адиабатлық процесс. Адиабатлық процесс қоршаған ортамен жылу алмасусыз өтетін болатын термодинамикалық процесс. Адиабат теңдеуі PV гамма тең константы. Бұнда гамма адиабат көрсеткіші. Оның
саны тең 1.4. Мына графика көрсөтүлгөн адиабатты процесс узимит деген изохорлы V константа, изобары P константа кысым узимит деген изотерм температура узимит деген и адиабат асты көрсөткөн. Эч кандай жолун алмасы бүлгүмүн жок. Палеотропиялык процесс газдын жолу сыйымдылыгы тұрақты болатын процесс. Палеотропиялық процесс жоғарыда аталған барлық процестердің жалпы жағдайы. Авогадро заңы кез келген газдардың мольдары бірдей температурада және қысымда бірдей көлемде болады. Қалыпты жағдайда мольдің көлемі тең V мольдігі тең 22.41 көтілген 10-3 дәреже метр куб бөлінген моль. Моль кез келген заттың сан жағынан молекулалық массасына тең стандартталған мөлшері. Осымен бүгінгі дәріс аяқталады. Аман сау болыңыздар.